Қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен астыратын смузи дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті жемістер олар банан мен киви. Және де барлығын біз айран құйып, блендердің көмегімен араластырып аламыз. Айранды аз мөлшерде құйып, алдымен жемістердің барлығын майдалап езіп турап алатын боламыз. Жемістердің барлығы туралып болған соң, қалған айранымызды құйып, жақсылап блендермен араластырамыз. Небәрі 5-ақ минутта жасалатын біздің смузиіміз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте жеңіл әрі тойымды болып шығады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Сіздермен бірге болған Арайлым.